Ütük ehnen efirge sakasere beri sürün taharıda bugünkü beri bidiger. Jangıl uğun oğuktoğ nehesele neder taksılıp bığılan mestetigar bığır suluspa üleliyeğe. Sakasergar masığın omatıgın gazkı köhörer jöngü ulaqan çapçeti körüller bolu oğa. Hangala suluğu garbeydi, onna kayınnaq ıttarı, jekılların kontroldur bir iddağ üle sağlanna. Bülü uluğun kığıl sığır behölegar xarbağ jetten köhörü programmanan sana je üleğe kirdi. Sakat Livinet'in arxıba sedeğ materialından kanıga. O kurdu Gosfilm Pondatır Karallıbıt Kompartiya 1900 sürbet 4 sıllağı siyehin kadırdara Respublikağın berilektirir. Jangıl uğugar taqsıbıt bığılan mesetigar sarsın bığır soluspa ulehettere tiyektirir. Sabağalağın üretinen masığına tüspet uçastıgar u 6 metre derinine muz kalınğa 1 santimetr. Bu uçastıkka masığına kongullener uyuga 30 tonnanan bığıllan torar, 10 ton uga tüspet çox temi texnike ortotunan 10 ton taqsa tonna yağınnağ. Sanatan ettekka bığılan bəğahe jangıl uğun oğuktoğ selenedetten 10 kilometr teyitçi kığıngı solga taqsıbıta. Manna ırıqan uyuktağ mas-masığına 10 nıgar baran bir kihis orma sollamıta. Soppar beyti bığamı turuga 3-geyden sınalılar. İldar Khan Saskı Kalan'a bilimdeni turgun beri verkeleti. Saqa Sergar Kalan'a onna sayıngı küyünü u keletigar bilimdeni sağlanna. Ol kurduk bilgi nübüleğin çöpçulanlar etenne muğu kebreti ületen mılanlanar. Sotoru keminen gidrotehnişiske tutuğlar gəremiyen barıgan, sılıyıgan berektere beğor götü ıqtere. Aysa Nikolayev nehelenele ağpunları u keletitten karıstırga uğun kemne ağbulanın ororgo sorudaqta ata. Ekki tığınca sürbek kisallağ, kaksallağ bığımay gıtıq sıvatın seretiyge onna toratıyga. Übüleğen ulatıqta ğıtenne bu kemne türgenlik tutuldular, dambalıratı aspıttar. Aspıt sılga kurduk bayıl ame u keletin kontroldur, üyhenen kötülerin oğullu ıqtaran, sputnik kördürülerin üretiyahtere. Sıxasırın oluq toxtoru garmasını omatıgın benzinten gazka köhürü Roskotun 9-10 bırğının uyunu oxtaran. Bu sığıl ganan Respublika büdjetittan sürbet 3 milyon solkuvayı tırdılar. 10 ton belier gaz omatıqtağ masını qahayıttargar transport nologun 10 bırğınınan çapçettiler. Ol kurduk 2-30 sıllağı kaderi Respublikağa tördon gaz zapravkatın tutu oxtaran. Köyük tölön omatıgar köhü regionga da nehleneğe da barıstağ onna ekologiyağa tuhalağ boluqtağ. Техникага көк төлөнү колбур кийнерге, налогка, сери түлөхиге чепчетилер, материалдык базаны тупсарыга үбүлөгүн көрүлөктөрө. Онун терилтелер газга колбоогун төлөбүрүн соннук сумманан агаяталлары күтүллөр. Elbe xoğuluğu yıllarga körüllü bitsir uçastaklarga rinjinerine infrastrukturanı teriyi tuğunan bugün il tümen pravitestvene çağgar arıttılar. Bugünkü günge Respublikar dünen siri lığa sürbe 5 tığınca gıl sayı bulanı tüherbit. Mantan, uantan, elbe tığınca da serin nomnu ılbıt. Bilgin bir üksün komunalli infrastrukturata suğuk seri tüngeteller. Aspıt sılga 270 uçastıgı xaçı bıttar. Bu yıl 230 telgehet ulatın teriyektere. Bugünkü günge berilli bit barı uçastagı infrastrukturatın teriyerge 4 milyard solku bayır dener. Berilli bit siri otu infrastrukturundan kaçıyga opsiyonan Respublikar dünyanın 4 milyard solku bayı bilingi geringinden ağıldan durar. Onun bulağına bu kaçı bilgin köyen bulubakka, büdjetka sıltan sıl ayı 200 milyon körüller. O kaçı bu problemanı baharar kığa soğ. Onun bu brabıtılsıvattan bir hikaye bu sıtıyı baproska, elbeğe oğlağ dekirgeni öyür baprostarga kaytağ baharamıd, kaytağ bu problemanı bahararga, bastıgı kvartalga darojnay kartta oğurum gen sıxa ültümenin deputatlara kolastan bastanabilenilan turabıd. Urağ ol onun tübügünü kapsatiga ol baprostarı bardın istek tağpıd, onna epet koru yıllık tağpıd. İkidinci sürbek kisil gazimske biraz onunla bilser programmalarından süs tördün sette kihülenen kabulları bulanlanır. Çoğulan süs sürbe biraz onunla sürbe sette bilser. Aspıt sılga süs 10 sette duguvara battağı bolbut, sürbe ağız anal ideleğe jön kotul ustargan amıttar. Tölü bir kemiye ürden bilgin kore tip teğ behölekke seleniyağı onunla roboche behölekke ölelir biraz 2 milyonu bilser 1 yılar. Bir 10 tığınca nehleneleğe korattırga milyonu onunla 500 tığınca solkobay körüller.
Аспыт суукага республикага 1517 кеге коронавирус табыт. Бутугунан сухал штаб эгитнерер. Жакускайга суукка хигер 4-4 бырган кеге эбигеридде, улустарга бюхан 6-та, 4-15 кеге үтүрбүт. Ылжы түгенел баган үрдүгүнөн жон баһыяр үгүсөттө ырыны чепчекетиге харар, бу ковид утары быһы жайыта болар. Бастыкы компанияны 519-266 кеге ылбыт ревакцинацияны тыгын. Сүз отутагыстыгынча 606 кеге аспыт. Нерүнгрига мен ханласка алданга үмөкөнгө онна жакускайга быгыны туруру тетиме бытан. Республикага коронавирустан ылжыбыт нэгеленне тюрдан быргана дельта штамынан сутулубут. Онон быгыны оңоттарботок агам сааста онна жарга ырлак жон ырханнык ылжаллара балыйгага кирен эмтенеллере белетенер. Ол тухуттан Айсай Николаев улуустарга тесттин оруун элбетерге кутталлаак бөлөккө капсар жону болгомтого аларга жайды. Ирденер буллагына онлайн көнүгүнөн медицинская өңүнү оңорору эмиетте. Төхөдөгөрү угараатар үгүс качак сымнаатар белегинде кеккер дебил бар. Эти билен турар атыхыттарга эргенер жоңго барыска оксор. Упсайнан турбут ыры бу салага кекке күчү магандери өскетти. Салгы Иван Яковлев белемнебит материалыгар. Дизайнер Нина Захарова номулугун арбын нэхлегин волейболистары кетиэхтэг таңастарын саптарын толкуйдур, өңүн жүхүнүн таңар. Сахалы стилэг болун диэн оюну мандары эбен берер. Жаол кенне чороон, собобалык онна моонёгон белилэг арбын жаралыгын таңаска түхэрэр. Дизайнер бастатан туран сакаашчыт багатын учуоттур, итиэнна анал бырабылага ологуран үлэлир. Бэлэрэм анлык багаран каллан кёхэнне хомптар бу нэхлегтэрин тоға бар. Гербалары, аха. Анна бу блин размердерінен ең көрін лекалаға түйерен производствоға дықтақ бұд. Спортивный таңағы сабы оңырын тахарар тәрілтаға сақа сүксе ұлыстартан нәхлектерден кейірер. Аспыт сылғайтылы бұтман чара оңылырғыр сәтті хаманданы бір ебіттері. Бұйыл дәйті салаға өлелер бағалақтыр. Бұхатын әттәққа жоғыз кампания тұруға, барыға ұтылар күрақтырттен бұхатшы тұтылықтақ. Маныға өрі тұран кекке қатшық кейірен тәрілті атығаргенге ұғыттар бұт күндерді аға. Бұхе олық ағап, самый разгар пандемия рылыпыте қағып, пандемия бұхеға күшке мәдәбіде. Бастан клиент олық ағайы қата бұхе инстаграмынан, интернет сетімінен күштәқ үләне үләләмміт, хөпке тұрурнаммыт, хен тақсыз бұппыт. Спортивный ұлған командалар закастан ехендер, бұл мандық указ кейдіғаны закастарын тоқтудан көбістіктеріне бұхе әмен әлбақ байын үхітіренге әбе әбеді. Таңыхынан, малынан салынан әргенәтшілерге пандемия күс әрі қаттыра қалбыт боллағынам, ағы өлі атылатшыларға төттірітін барыста боллам. Холобор Лена Узнаева 2016 сылаққа бұрдук ағастыр атылыр тәрілті тәрімметем. Сыстығана ғыры саңа тәнеен әрдіғана предпринимател олырын көрбөкке сүйеуін үрдігер сылжы бұтам. Еті түмігер білдер барысқа тақсы бұтам. Меген даже білі бәйім күр ердір әкем күріп, все равно бәйім бизнес күр, бәйім сүйріқтәк болан, дезенде кризис болағына әп. Олен ахабаккабын харсырдылықты ұсутан түйін 11-ге ұлы доставкалы үретім. Онық кынан пандемия бар болан бейге вұрышқа бұдын еккенар ғылай бейгенен ұладыңар бұппыз. Шығыз көлілайып, ұнырғы шөй қая бұппыз, прорыв аңыр бұппыз, тоқ бар кредитар бұдын төлі өппіз, ол 2 үй егер, март, апрель егер бейге шы вұрышқаға на новый уровень тақсы бұппыз. Ол да болар, ұхын сенеге салған мұт пандемия жоғыз орты бизнеске ғырылақтық жайды. Бұ кем ұстатайгүз предпринимател өріттібәкке бәе жылатын сабарға күхелінне. Аны ол бұғығар бұ ұстық кемге бәе бизнесін тәрінәтшел бәбітін бәлеті қасып. Маны сәрге сударыстыва түттен көрілдір көме бара, әмел бәғы бұхарды. Это не только меры прямой финансовой поддержки, это меры налоговой поддержки, имущественной поддержки, информационно-консультационной, образовательной поддержки. И, конечно же, положительное влияние оказало и меры финансовой поддержки со стороны федерального бюджета, которые были оказаны. Білігін да пандемия түхі ұхура білі бәт, ұры әңін арастан оларен кәлігін ақсын кәкке қатшақ кейрен сұрдыр. Олақсын үпқарчыр кейрі бұтарар. Ити экономикаға білі құсулақ. Олығын көмі, өйебіл, саңа көріңе салғы да бар болу ден тұстақ министерстві ағателілер. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Владимир Павлов, Сағат Левидинетті, Джокускай. Қаңала сұлығығар бейді тарақсандарын контролдур бір идақ өлі білдер әліне. Ол күрді контролдур органнар қаз бірді төлбелері ғылары керелер, ұттарын қайдақ көрелерін қарайырларын бірі беркелелер. Қолы бұра ұт байлағын суығын, регистрациялағын, бұғыны ұлбытын көрелер.
Etini tahanan koska iter jeker getter kıllargar dokumonun otturuların erdiller. Ondan bravlanı kehine toratarga bolcaq kemi bireller. Onu setis petahtarga ıstırap kürülüğen. Bilgin berberkeni ıtar kamıhıya töktür öktöm nömügü ulağan helektergar ülelerler. Eti jen sülbeti boskohajarın bahardı bit. Onna 16-tı vaksinatçıda hoğun bahardı bit. Meşişlik tuğunan grafikinden bolar. Bu neceliğe bu erkeni koştu. Ondan kelen neceliğe uçuk ulan behörükte biti Pokrovskaya barabıd, Moksoğullak'a barabıd. Ondan daşı pa grafiku Samartay tuğukata kabıd, ilin energe behörükteliger. Ondan yüzünden helikter. Yühebili uluğugar pravitestuva çoğuta 2 sılın kuyar sitiminin övü olla. Zoom platformanan 200 kerin eki hikıtınna. Общественниктер нелектер онна тәлелтәләр салаячылар отчету сиңәрделәр. Сахар Республикатын правительствотын председателен солбуячы Сергей Месников отчетка хас бирди саланы тарян сиһли кепсәте. Әлбәхәти онна вопрос кирде министерстволар толырып бети бергә онна салгы үләләргә белемнәрен билләрделәр. Бихи торыр сабыт юһа биле улыгыр улыс көкөрләр бу турган амыт хәттүн без бирен нахку отан халдырыгар. Bir veri ilah onu yetti bit, okurdu sizden iki fisi baraka, kendi törebi de dutuya harbalar nehli eger bu sılga paraitin simiyetini de komitasiyete tümüktenen go ekspertizanı mayıga ahan iyun yaya uje bu kine atınan tuğa gozar sündü müziye ona kulturni center tututa haqalına den edini isten veren turabıt. Бүгүн билүүлугугар өсө бир элбек квартиралык таз жевлөгө кирди. Ол курду Карбах турукта жеттен көһөрүү федеральный программа итинен кыгыл сыр тогосолоктогу саңа квартира күлүгүн үрлөк бүгүн майгыга тутта. Белетен атакка бу программа үлөлөгөттен бөхөлөккө түөт элбек квартиралык жевлөгө кирен турар. Онтон келер өттүгөр улуус бөхөлөк жалталарын бирге үлөлөрүн түмүгөр өссө бүгүн саңа квартира тутулууга итеннен 204-дөн мисалы ого уяны спортивный сала булаңга турар. Эти курдык кыгыл сыырга кенники сылларга тутуу текемирдем, саңа объекттер уляга кирен сайдыны керхелиллер. Эки тенже тоо сыллактан кыгыл сыырга хөлөккө ананан келеммин үлелем. Бет хай же от программа те киреммин, бо эки тенже хүрбекке лакка хаңа жага, хаңа квартира уламын үрен көтөн. Юбилейда сылбар ровно подарок курдук. Bu hangi kvartira bütün sırdık, giyen kong, saptimalnım условия. Горный улугар быйыл 2 сылны робочы иделерге местетигер үретер пуск бірейе күләлі. Отут 2 улықтоғы чат тұбор босқа каменшик, бетоншик онна сваршик иделерін бағылықтыра. Сүрін кәрақсабілі құрыта ұтчат улустырыттан қанна да тәйбекке үйерек сүрін онна практическа чағын местетигер ағықтыра. Бұлырын 16 бағалақ улықтоғы төлөбірді қөйрәмі тәбіт боллағына быйыл Элдар Қанғыранын көметінен үләте суықтар ұчоттырығыр туратчылар босқа робочы иделері бағылыр кықтынылар. Бүгіннерге онлайн жарбанка ұтылынна белер сүрбетчі кейе сұруттар бұд. Ол курдук биги союз инвестен подрядная организация ныкытта хөбөлөң төхөрсеммит быйылгы үс үерек направлениетнен үеренер ычаттар быт учебный производственный практикаларын онна гыхтыра онтон үеректерин түмүктен ымыйгар экзамен туттаран бараннар биге төнеме кепсети быгытынан билген үлени ыыта жабыт томтор онна Саха строй транстен тутуу тәлтәләрен кытта бу балар боллаган аттан эме биле аварийне ветхе жилионнан көһөн келектәх ялларга тутуулар элбек квартиралах жетигер үлөгө кирен калыктарын сеп. Саха национальный көрдөр рейтнерер компания архыва республика бастыгы салаячылары тынчы тогыз үй сүрбө түөт сыллакка колдубут каханда канна да көстүбөтөх седер кадрдарынан каңыга. Чинчер үлене биги телевидениянын продюсеры Дарья Рымалаева илен сагланы ыппыта, тоон агыз сыл устата, Госфильм фонда тыгар каралла сыппыт пленканы Netfilm компания сайтыттан буллулар. Билген анал көңүл ылан ырастатан цифрага көһөрөн видеону бу неделяга жокускайга тутуктара. Хроникага компартия 13 сиэхин делегаттары көстөллөр, бул стуу дубликата сака сирин берестебитилстебетин сүз сылыгар анамы документальный проектка кирияган. Бир частах кийине кулун тутарыга беге ханал бытыгар онна Москвага бүлөйдөк тарыхынар черчелеринен көстүөга. Аудиовизуальный наследие кийинин кытта бирге чинчиен үлелехен netfilm.ru ден сайтка нагачугай архивный кинохрониканы буланылдыбыт.
Diginden bir emete ağayak paya kurduk. 5-6 rehi günde. Olgunan baran, onunla birgi автономия бүтін төрттәбі жанныр кәстелдер. Степан Васильев, Максима Мосов, онна Степан Аржаков, мечәрді тұралдар. Олады кендер кейнаға хұлла тұра бүттен өйдәбіттері болу. Россияға білдерілі бет культура негелей істебетін сыла, семях нұрот оңғықтарын кейнігер 2 бүк солталағы. Бұйыл кейін тәрілі бетте 30 сыла болар. Оны тәңе сақасыргер нұрот мастырын күнеден робына 10 сылағы толықтан бұта. Ол ең семях кейін өліхеттері түбік өйігер түйен күлін тұтары исағата әлбәқтір әхіне бұланынылар. Bu balık süt ol, kebeği havatın tutattıra. Kedeyi emis sobotun kıbımbıt olçan, Fransiyattan sayıngı çaras tağıstağ küleyden ergillerger. Döydütügar kırgı kığın bol butam, kar üllütçü tüspitem. Olhin Kseni Ivanova kineğe kalın son bergehe ütülük tigen keterdi bitem. Uran tarbahtağ ki bastıkı kukulatın Sevieske Soyuz 6-10 sılıgar anıgıttan ügüs elbağı tiktem. Sımnağas boğulun den ihin sintepuğ material gınar, tağın sukuna tağahınan oyulan oğardan. Tiger. Tradisyonu tutuha tıbıt, onunla bolla kılırım. Kıbıtı tıniyin baratın bu kellere bir, bu. Kıbıtı ile kılırım, hukunanın bu baratı var. Onunla bu manna kılırım, tabaları lakbıtına bullanı. Manna, bu manan bu bışıp kemin baratı var. Bu ürünün ürününün habından, man öyden çubahan kördük, köster bulladı. Нұрот ұзыран оңықтырын кейіне 1992 сылаққа галерия бұғытынан арылыпты. Ол кемтен ұла үлеті кенген білген республика 900 керінге мастырын түмер, жоғырдақ жон сүйістен тақса апшесвені түм сүйтін сүрінлүр. Дмитрий Калдезников маслаппағынан таптаян әбетер бұғы күрдік ехеттен әриен туы ехеті оның неманан оңырыр. Күйес ехеті төқтіге үйді сылдар болчықта қомпор. Бұ барыта күлін атаға уанна ұмияқтақ культуратын үтігіндерен оңны қаныылан күтілі бұд. Кәлін өсі бейді әбен арастан оңырыр. Бұна қамиеден бұ тұтылар, оны бұ фрагменттері бұ қолында тұққен еттен өбігілер бүккендерін бұ, әбекелдерін білбедім. Сенақ кейін талан ақтыра үтігегі жоңы сәргеға үтчаққа еңірерге тарқатарға жұлғалылар. Ол ең өлері үксе историяға археологическай қағыларға тирағырар. 18 үйеті әңі соны әтнарата ұлықан көруге соғы мақтая көрбіттері сынала аптыра. Бұл хатты шүйеге осынан таңыстарын кеніне кейінен кергетелері бізсе. Ол ең бұл бүйегі оның олығыран бұл таңыстарын кейінен кергетті біт. Оның бейсерінен мүше бағды бұсып қаланынар, оның бұл таңға ойы бұханынар тегелері бітсе. Сақа тұғының өйін санатын керегелер оран оңғықтарын естерін семақ кейін үләйттіре сақа сірі мастырдар дойдулары дейін біз тапқаға тағарықтырам. Оны тенге жекуіскай кейін ұлысаларын ұстын 600 төгілін сәлелі қамықтырам. Өсті научный практическай конференцияға кәскілі ақ түйерағы түйерер, соқуанларға олары тұғылары келдерер әтейлері ұрытықтырам. Ол құрдық коммунальный услугаға, бұл оттығыға әрхепті ғасқа бігі бұғыстар бұд әме үрдәғ әлбәқ төлібірдәғ ұлырылар. Ол статияны бігі тұқтамыд бапрапқа келдерен бұд әме бәбі тұстар бұдығар, оны ұсыран оңғықтар сайдаларығар күйіс көмі болық бұдың бағырапты. Олыңығы сүйлбе бір күнігер республикаға Норвод мастырын күне бұйыл оныс төгілін бәлетенеген, онына анамы тәрәйінлері семәқ кейін, күлін тұдар ұйысағата тұрымнан Чукоткаттан, Камчаткаттан, Магадантан қолбан, дойды 10-100 регионыттан келен ғылжытты ықтырам. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Чукускай. Бұл сайын тойын мүрет оңатығыр ұтылдықта ақсы қасырын нұроттырын ақсы сауынетуғар білімненейіне бүгін спорт министері Леонид Спиридонов көрді, ұйы көрді берді. Бұрғоңы әлбәқ айсқалақ чәбдігірдер спортивный комплекс әтеніне тұсту салата стадион тұтылылар, олған комплексы ұллаққа ағыстығыншы квадратный метрі еніне ақ, сүйірер суоллақ, әлбәқ бұл аққалардақ. Ол егер фитнесінің аэробиканан жарықтанар сәрдердәқ өсі тиірің ұлылуға. Олар әрі үлі бұлантын тардылы бұд, маны тағанан тұсту салатын мұндабып әуелігер тұталылар, онтон спартакиада сүрін керселері тұғынша местелі астадионы ұтылдыға. Бұ тұтуларға үліні спорт министері көрін істен баран ұйы кәрді берді. Мұндабыға бұ спортивный
зал спортивный единоборство единое общежитие лах то мы спиди кутенеринерлер бега бо манна много функциональные эти объект потигар улхан проблема пока турар оно бо тока для тон температурный режим тон эти тутулан турин бега то блин бардлар объект сағылағыны, оның бұлығын әте сұрауғыр, білеген бұға әйтер көк бұл соқтылер, тұтайшылар. Олең бұлығын әте бейге бей альтернативный тұқтар емей көрдігі жауыд. Әте объект бәлімнен мәте спорт көріңдерін бағаратын объекттерге дек бөтен тұл көрдігі жауыд. Азия оларын роттар кердларынағы оңнюлар экологияны үйлер. Бүгін ол оңню 18 күнігер, оңнюлар комитеті Natural Advance бренді күтті сүрін экипировканың ұруға доғабар төрісті. Бұ андай дұтағы таңыз бренді экологияны бортулаға теннеттен, туғаныллы бұт пластиктан, онына хлопактан материалын ұрыр. Икі өрі үсті ұстатам бір көлел ехтірі. Кең сақабыт сергер коллекционер ұлыс әлбе ғолортын бір дестері намылығын маймаға негелеген ұлықтауғы Татьяна Павлова коллекция қазды көріңін мұнияр. Олы егер ұрыққу фельдшір әкушер пуының үліхеттері тұтта сылжы бұтмалары бар, бұйыл республикаға ес ұла білдерілі бітінен Татьяна Дмитриевна кем керхеті болар малын салын бұстапқаға дағарды. Татьяна Дмитриевна сағын тұқары кейіне механдегінен үлелебіті. Кейіне олығын ұсталақ тұратығыр бір жарықтақ. Үйтен әрге лампаларын, бұлырғы қартшылары, граматалары, дипломлары мұнер. Бұ сұрыға ұрқы кәміне тұттулы сылдебіт, ие онына оғы олығыр олы суалталақ малы салы көрдірді. Бұ инструменттен тұқтаны тұттулы бәт. Оны бұ апанылар үппіттір балығаме бұ гинекологический. Онтан мантан істеннер дәннер сенсәкәйі ұталлар. Кені коллекция тұғыр тұғыншы 936 сылтан сағылан инструменттер балылар. Орғытулар испиристері, лор бұрас тұтта сылжы біттерілдерін, онтанда атыттары кечәлләқтік ұрынан, бәлдетер сұрынан олыс ұрасты келде сылдар. Самы сұғынайым тұғыншы 904-дан ұллақ бұ оғы яғына. Бұ яғын сен берді, сүйі ұйыр яғын құрдық, бұлдық әме алыры түхәр. Бұл мантығадынан сағырыяр. Оның көрінің әте бұғы қас келелі аманы сұрғырын көрінің ұнық сұрғы бәдетілді. Маймаған әйлегер әлбәқ фельдшер сиестері үлелән аспыта денетер Татьяна Дмитриевна. Оның архивы қаған историяны өреттен маймаға үрін қалаттақ аңылыры ден, жоғыз оларын кейін исқоғаннақ кенеге тағаттар бұд. Кенеге кейлетігер маймағаға аң бастан өрәқтәқ қыз Анна Яковлевна пилке үлелән аспытын туғынан ақтылылар. Үрді өшөйдік үлелән аң басты көде баңығы кен астар бұд. Оны сөйлеттірді қаянданы қалат, оны соттыр үрдейлі бұд. Татьяна Дмитриевна бұ құрдық себеске кемекері әлер жақшылары білігін дә кәңі тәңіе тұралылар. Нүрген Арманова, Индекенді Кирошапкин, Сақатылып енетті, намылуға. Соның мұдеде құрдық әтәңе болын, анығыз әфердерге кірсі қадер.